Сәлем, YouTube, бұл инфокизет арнасы. Тінтуір көрсеткішін қалай өзгертеді, сол жөнді айтатын боламын. Ол үшін сайтқа кіреміз, сайтын сілтемесі осы видеоның астында. Мұнда көптеген тінтуір көрсеткіштер бар, ұнағанымызды таңдап алып жүктеп аламыз. Оны қалай жүктейдік, қазір көрсетемін. Яғни тінтуір көрсеткіштер Windows 7, 8, 10 мен жасалынады. Яғни подробный басып ашып аламыз, сосын жақындатып қарауға болады мұны. Қандай болып тұратын. Сосын мына жерде скачать сервер деген болады, немесе Яндекс диск. Яндекс диск мысалы басайын, немесе скачать серверін басамыз да, сосын скачать деп жүктеп аламыз. Zip архиватормен файл келеді, біз соны ашуымыз керек. Жалпы файлды ашпас бұрын бөлек папка ашып аламыз, себебі мына ішінде көптеген файлдар бар. Соны мына ішіне саламыз да, осының ішіне асамыз. Яғни тінтуірдің оң жағын басамыз да, zip дейміз, сосын распаковать здесь дейміз. Сонда барлық файлдар көрінеді мында. Жалпы көрсеткішті орнату үшін install дегенді тауып аламыз. Сосын тінтуірді оң жағын басамыз да установить деп, яғни орнатып аламыз. Бірақ та әлі өзгерген жоқ та, оны қалай өзгертеді? Шығып кетеміз. Сосын жұмыс үстеліне барамыз да тінтуірді оң жағын басамыз. Соны басқаннан кейін мына жерде персонализация деген бар, соны басамыз. Соны басқаннан кейін мына жерде изменение указателя мыши дегенді басамыз. Соны басқан кезде, яғни осы жерден тауып алуға болады. Яғни мына жерді қарайтын болсақ, white style деп міне тұр. Соны применить дейміз де, окей дейміз. Міне применить. Да дейміз. Окей, міне өзгерді. Енді бұл көрсеткіш ұнамай жатса, онда изменение указателя мыши деңгі барамыз, қайтадан мына жерді өзгертеміз. Ал мүлдем алып тастау керек болса, онда удалить дейміз. Да дейміз, өшіп тастаймыз. А мен бұрынғы қалпына қоя салайын. Применить. Окей.